Assalamu alaikum kadirmende telekörmendir. Bugünkü bağdarlamamızda biz sizlerge dəl osunday üydün tüsqağazın jabıstırudu körsetemiz. Bül tüsqağaz kalay jabıstırladı, onun kanday ədis təsilleri bar eken sizlerge osu bağdarlamada ekjey tekjeyli tüsündürüge tırsamız. Olay bolsa bizben birge bolınızdır, jene muqiyat bolınızdır deyin geled. Al biz bastayımız. Tüsqağazımızda jabıstırı üçün bizge en birinci kerek bolatını dengey tekistigin çıxarı üçün uruyun deydi orşa. Osını valik dep koyamız. Su. Odan geyin gruntovka deydi. Odan geyin şelek. Odan geyin bizge şpatel. Sosun arnaya kleydi kuyup jabıga ıngaylı ıdıs. Odan geyin pışak. Өткір болу керек, одан кейін метр керек, одан кейін арнайы осы тұсқағазды жабыстыруға арналған желім. Одан кейін әрине осы желімді араластыруға өте ыңғайлы миксер керек болады. Міне осы құрал саймандарыңыз болса, тұсқағазды жабыстыра беруіңізге болады деген сөз. Бізде барлық құрал саймандарымыз бар, ендеше жұмысты бастаймыз. Енді кезекте біз қабырғамызға төсеме бояуды, яғни грунтовкамызды тегістеп жағуымыз керек. Өзіңізге керекті мөлшерде ғана алып қолдану керек. Ал олай болса бастайық. Тегістеуші әрі қабырға бетін қатырушы сұйықтықты төменнен жоғары қарай жағамыз. Жұмысқа ыңғайлы болу үшін білікшені, яғни валикті қолданған жақсы. Міне, әне-міне дегенше біз де тегістегіш бояуымызды жағып болдық. Міне 30 минут аралығында біз бос тұрмай арнайы желімізді дайындай берейік. Ол үшін бізге су керек. Міне біздің 6 литрлік суымыз дайын. Енді осыны ыдысқа құяйық. Желімді араластырудың өзіндік тәсілі бар. Алдымен шелекке суды құйып алып, одан кейін құрғақ желім түйіршіктерін ақырын сеуіп отырып, миксердің көмегімен араластырып отыру керек. Егер желімді бірден құя салсаңыз, ол әртік-іртік болып араласпай қалады. Сондықтан сақ болыңыз. Біз тұсқағазымызды қабырғаға бұрыштан бастағалы тұрмыз. Ол үшін бізге бірінші деңгейдің көмегі қажет болады. Осы деңгейдің көмегімен бізде енді лазерлі деңгейіміз жоқ. Сондықтан да осы деңгеймен бұрышымыздың тегістігін шығарып аламыз. Ал біздің тұсқағазымыз 53 сантиметрлік тұсқағаз. Біз осы 53 сантиметрді өлшіп алғаннан кейін дәл осы жерден мынаны ескеру керек. Біздің қабырғамыз соншалықты түзу емес, сондықтан да біз тұсқағаз жабыстырған кезде түзу болуы маңызды ғой. Сондықтан да тұсқағазымызды дәл осы жағына асырамыз. Бізге шамамен біз 50 сантиметр деп ала берсек болады. Біз осы жерден 50 сантиметрімізді сызып алайық. 50 сантиметр сызып алдық. Енді бізге деңгей қажет. Деңгейіңіздің ұзын болғаны жақсы. Енді бұны қалай өлшейміз? Көрсетеміз. Деңгейімізді дұрыстап қойып алдық. Енді сызуымыз керек. Сызған кезде де ескеретін дүние, бұл біздің сызған қарындашымыздың сызығы екі обойдың жалғанатын жеріне келетін болғандықтан, кейін екі обой жалғанған кезде клеймен араласқан біздің мына бояғымыз екі ортада қап-қара болып, дақ болып қалмау керек. Сондықтан да біз бұны қатты батырмай, бізге көрінетіндей ғана дәрежеде сызуымыз керек. Құрметті көрермендер, біздің желіміміз міне қоймалжың болып дайын болды. Енді кезекте біздің қабырғамыздың биіктігі 250 сантиметр. Соған лайықты біздің тұсқағазымызды кесуіміз керек. Ол үшін бізге олай жайып алған жақсы. Енді метрімізбен өлшеп кесеміз. Шамамен 253, 54, 55 деп алсақ та болады. Енді біз 253-ден өлшеп қия берейік. Бұл тәсілді көрсетіп кетейін. Ешқандай пышақтың қажеті жоқ. Бұлай
ısırtıp oturatın bolsanız. Kağızı kesuge boladı. Mine, gerek tuz kağızımızı kesip aldık. Biz tuz kağızımızı ölçüp kesip aldık. Endi kezekte jelimizde osu tuz kağızının betine jağıp şuğumuz gerek. Onun sebebi tuz kağız jabısuğa öte ıngaylı, kolaylı bolıp turu gerek. Kesip alğan tuz kağızğa jelimde bilikşenin kömegimen tegistep jağıp şığamız. Biz 5 kesilgen bölükke jaqtık. Al odan кейін желімді қабырғаға жағамыз. Білікше жетпейтін тұсын кішкене щеткамен сүйкей саламыз. Жақ болғаннан кейін бір бөлігін дәл осылай екінші бөлігін дәл осылай жабыстырып, мен былай қайырасыз сосын. Былай қайырып мына жерге қойып қоясыз. Biz jelimiz jaqtıq, endi tezirek tuz kağızımızı jabısımız kerek. Birinci, en birinci jaqqan tuz kağızımızı alamız. Endi bizge kerek kural saymandar. Arnaya pışaq. Odan kiyin plastmasstan jasalgan şpatel. Jene temir şpatel de kerek boladı. Al onda bastaymız. Dal, kördiniz be, kolayla. Jelim de jağılmaydı. Endi mınan bulay arşıp. Мына жаңағы біз сызып алған сызық осы біздің тұз қағазымыздың қырында тұру керек. Дәл осылай. Міне. Осы қырына алып келеміз. Тұз қағаздың қырын сызығымызға. Енді былай қарай. Шпателімізді алып жалғай. Енді төменгі бөлігін былай шығарамыз. Екінші қатардағы тұз қағазымыздың жиегін бірінші жабыстырылған тұз қағаздың жиегіне тақап, пластмасс шпателімізбен жанына сырғытып отырып, қабырғамен тұз қағаз арасындағы ауаны шығару арқылы жабыстырамыз. Қалған тұз қағаздарды да дәл осылай бірінен кейін бірін жеміндейміз. Біздің ендігі кезектегі жұмысымыз артық бөлікті оқыпты бөлдіріп алмай кесіп шығу. Ендігі біздің жоғарғы бөлігімізді ақырын кесіп аламыз. Шамалап дәл осы жерден кессек болады міне. Мына жерде дәл осылай жаңадан бері кішкене кебін кіреп қалды. Ақырын щеткамызбен жағып былай қоя саламыз. Енді үстіңгі бөлігін ақырын баппен былай тарс еткізіп жабыстырып тастаймыз. Үстіңгі бөлігін жабыстырып алдық. Енді мына астыңғы бөлігін ақырын кесіп шығамыз. Бисмилла. Бұл кезекте мына пышағыңыздың өткір болғаны жақсы. Жаңа бөлігімен жұмыс жасайсыз. Жақсылап тақайсыз. Бұлай қоюға болмайды. Енді кесілген бөлікті ақырын алып тастайық. Міне, кесілген бөлігіміз алынды. Бұл енді бізге қажет емес. Шпателімізді алып. Осылайша біз тұз қағаздарымызды қабырғаға жабыстырып шықтық. Ебіңіз болса болғана, бұл жалғыз адамның да қолынан келетін жұмыс. Міне қадірменді телекөрермендер, бүгін біз сіздерге үйдің тұз қағазын жабыстыруды көрсеттік, әдіс тәсілдерін айттық. Біздің қолдан келген дүние сіздердің де қолдарыңыздан келет деген сенімдеміз. Бүгінге осы, келесі бағдарламамызда көріскенше аман сау болыңыздар.